Сәлем, достар! Қалайсыздар? Не істеп жатсыздар, достар? Бізде сағат уже 12 болды, он екіде жиырма кетті. Қазір мен көп видео салмай кеттім, потому что мен қолым босамайды көп, мектеп көп. Ертең мектептен келемін, сосын барып даладағы влог түсіретін боламын сіздерге. Біз достарымызбен ойнаймыз. Сол қандай ойнайтынымызды, не істейміз, сол туралы көрсететін боламын. Мен көп активный болмай жүрмін, потому что мен еще телефоным сынып қалған болатын. Мына жері сынып қалған болатын. Сосын барып маған істеп берді. Вот сол телефоным сынып қалды. Еще менде камера мутная еді. Қазір менде осындай камера сынып қалған, қараңыздар. Иә, мынау, мына камерасы и мына жер қайда кетті? Мынау, короче, көрінбейді мынау. Короче, мына көріп тұрғандарыңыздай, сол камерасы сынып тұр. Мына бір камерасы, мына жері сол сынып қалған. Басқа уже басқа нәрсе тұр. Сол үшін мен камера мутная болып тұрған жоқ, нормально вроде да. Вот, видео түсіретін боламын ертең. Активный болмай жүрмін мен көп. Ұйықтайтын кез келді. Барлықтарыңызға қайырлы түн! Мен сіздерді жақсы көремін. Маған подписчик жинап беріңіздерші. Вот у меня камера вот такая, сейчас покажу. Отлично. А чехол вот такой. Нравится? Хорошо. Вот, короче. Пока, достар. Қайырлы түн. Ертең видео күтіңіздер. Всем пока. Жақсы ұйықтап, жақсы тұрыңыздар. Қайырлы түн барлықтар. Всем пока.